Қараңыздаршы, қандай әдемі, осындай оңай әрі тез дайындалатын қарапайым тортты жаңа жылдық дастархандарыңызға менімен бірге дайындаңыздар. Ол үшін ең алдымен осындай ыдысымыз қажет болады. Ыдысымыз құрғақ, ешқандай сусыз, таза болуы керек. Осы ыдысымыздың ішіне жұмыртқаның ақуызын салып, миксердің жай жылдамдығынан бастап, ақырындап жылдамдығын көбейте отыра және қантты осылай аз-аздан қосып, жақсылап миксерлейміз. Қантты бірден қосып жіберуге болмайды. Осылай аз-аздан қосу арқылы жақсылап барлығын араластырамыз. Миксерді өшірмей, қантымыз толықтай ерігенге дейін шамамен 4-5 минуттай осылай араластырамыз. Ақуызымыздың көлемі ұлғайып формасын ұстай бастайды. Осы кезде біздің қантымыз толықтай еруі қажет. Содан соң ақуызымызға шым-шым тұз, лимон қышқылын және крахмалды қосып, тағы да жақсылап миксерлейміз. Қанттың толық ерігенін ақуызды қолымызға үйкелеу арқылы тексереміз. Дайын болған ақуызымыз осылай өзінің формасын жақсы ұстайды. Миксерде де және ыдысымыздың ішінде де біздің ақуызымыз осылай бір қалыпты тұрады. Яғни біз мысалы ыдысымызды осылай көтеріп жан-жаққа төңкерсек те біздің ақуызымыз сол бір орында тұрады. Осы біздің ақуызымыз дайын дегенді білдіреді. Енді осы ақуызымызды осындай насадкасы салынған кондитерлік мешогымыздың ішіне банкаға салу арқылы ыңғайлы болу үшін осылай салып аламыз. Егер сіздерде кондитерлік мешок болмаса, онда бірден қасықпенен сала берсеңіздер де болады. Міне осылай өте ыңғайлы тәсілменен кондитерлік мешокқа салып аламыз. Бұлай жасау міндетті емес. Егер сіздерде бұндай құралдар болмаса, бірден формаларыңыздың үстіне ақуыздарыңызды жағып орналастыра беруге де болады. Енді өзімізге ыңғайлы болатын форманы алып, оған пергамент қағазын төсеп аламыз. Мен дөңгелек форманы шығару үшін осындай қақпақты қолдандым. Сіздер оның орнына тарелканы да пайдалансаңыздар болады. Шеттерін осылай қаламсаппенен, ручкаменен сызып, формасын шығарып аламыз. Мен қолданған қақпақтың диаметрі 24 сантиметрді құрайды. Осы сызған сызығымыздың ішіне ақуызды орналастырамыз. Бірден қасықпен де жаға берсеңіздер де болады. Маған осылай ыңғайлы болғандықтан мен осы тәсілді қолдандым. Ақуызды 130-160 градус аралығында қатты етіп қыздырылған пешімізде шамамен 15-20 минуттай беті қоңырланғанша пісіреміз. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге майлылығы 33%-дан жоғары болатын міндетті түрде салқындатылған клейгей қажет. Миксердің жай жылдамдығынан бастап жылдамдығын көбейте отыра осылай кішкене көлем ұлғайғанға дейін араластырып, содан соң қантымызды және сүзбелі ірімшігімізді қосамыз. Тағы да барлығын жақсылап миксердің жылдамдығын көбейте отыра толықтай креміміз қоюланғанға дейін осылай араластырамыз. Біздің креміміз осылай оңай әрі тез дайындалады. Айтпақшы достар, менің каналымда клейгеймен қалай дұрыс жұмыс жасау керектігі туралы толық видео рецепт бар. Соны да осы жерде қарап кетсеңіздер болады. Біздің ақуыздан жасалған корждарымыз дайын болды. Беті осылай кішкене кебіңкіреп, қаттылау болғанмен ортасы толықтай жұмсақ болады. Оны толықтай суытып алғаннан кейін тортымызды жинауға кірісеміз. Корждарымыз өте нәзік болғандықтан пергамент қағазын алған кезде асықпай, абайлап, коржды сындырып алмай алуға тырысамыз. Енді дайындап алған кремімізді бейнеде көрсетілгендей етіп ақырындап жағып шығамыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша да жақсаңыздар болады. Маған осы тәсіл ыңғайлы болғандықтан мен осылай жақтым. Дәл менікіндей жасау міндетті емес. Корждарымызды толықтай орналастырып, тортымызды жинап болғанға дейін осы әрекеттерді қайталаймыз. Сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алуға кеңес етемін, себебі апта сайын тұрақты түрде жаңа сенімді рецепттермен бөлісіп отырамын. Соңғы коржымызды осылай бетін жоғары қаратып орналастырамыз. Осы кезде біздің тортымыз әдемі болып көрінетін болады. Осылай бетіне кремді жағамыз, немесе осылай қалдыра берсеңіздер де болады. Мен кремді жағып, бетін өзіме ұнаған жеміс-жидектерменен әсемдеп шықтым. Қолданған жемістерім таңқурай және голубиканы пайдаландым. Сіздер кез келген басқа түрінде қолдансаңыздар болады. Шынымды айтсам, бұл тортты қалай әсемдесеңіздер де өте дәмді болып шығады. Қалауларыңызша жалбыз жапырақтарында осылай қойып, қонақтарыңызға ұсына бересіздер.
Бірақ дәл осы жемістер ақуызды тортпенен өте керемет үйлеседі. Дәмі сондай керемет болып шығады. Сіздердің де дәл осы тортты сөзіме сеніп дайындап көргендеріңізді қалаймын. Қазір ортасын сіздерге кесіп көрсетемін. Сондай нәзік болып шығады. Балғын, бірден ауызда ериді. Бір дайындап көргеннен кейін міндетті түрде қайтадан дайындап көретін боласыздар. Ал дәмін көрген адам сіздерден рецептін сұрайтын болады. Бұл бейне сіздерге ұнап пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді де ұмытпаңыздар. Себебі дәл осы рецепті сіздің де жақындарыңыз іздеп жүрген болар. Пайдалы ақпаратты олар да біле жүрсін. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Гүлім. Астарыңыз дәмді болсын.